Ауған соғыс ардагерлері алғашқы болып сенбілік жұмыстарды ұйымдастырды. Қала тұрғындары көп жиналатын орындардың бірі Ауған соғыс ардагерлері саябағын қоқыс қалдықтарынан тазалады. Интернационалист жауынгерлердің айтуынша аталмыш саябақтан абаттандыру жұмыстары әрмен қарайта жалғасын табады. Сенбілік қала тазалығы мен экологиялық ахуалын сақтау жолындағы маңызды шаралардың бірі екені белгілі. Биыл бұл жауапкершілікті алғашқы болып интернационалист жауынгерлер сезіне білген. Қолдарына тұрмамен күрек алып, саябаққа жыл бойы жиналған қоқыстарды тазалады. Ауған соғысының ардагерлерінің паркін бірінші алғашқы деп ойлап тұрмын. Субботникке шығып отырмыз. Бүгін жігіттер бәрі жиналып, осында тазалық істеп отырмыз. Мынау парк тұрғындардың бәрін демалып, осында жиналып демалатын жер. Сондықтан келешекте қаланың тұрғындарына эстафетаны тапсырамыз. Ардагерлер бұл саябақты жылына үш рет тазалап тұратындықтарын айтады. Өйткені ерліктің үлгісіне орнатылған парк бүгінде қала тұрғындарының көп келіп демалатын орны. Оны күту, сақтау біздің борышымыз дейді олар. Бүгінгі сенбілікке 90-ға жуық ардагер жиналған. Погода позволяет. Ауа райы да тамаша. Сенбілікке арналған күн болып тұр. Тұрғындардың жайлылығы үшін осы шараны жасаудамыз. Ескерткіштерді жуып, саябақты қоқыстан тазалаймыз. Гордо, чтобы ходили и чтобы был чистый парк. Ардагерлер паркты абаттандыру үшін алдағы аптада шырша және қайын көшеттерін отырғызуды жоспарлап отыр. Өйткені бұндағы ағаштар қартайып барады. Осылай тұра берсе 5-6 жылдан кейін бұл саябақ болмауы мүмкін дейді. Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.